Жаханан бірер жаңалық. Солтүстік Корея мемлекеттің тұңғыш қалыптасу мерекесін атап өтіп жатыр. Корей түбегінде ежелгі мемлекет біздің дәуірімізге дейінгі 2333 жылы пайда болған. Тарихи мерекені Пхинянда, Сеулде жыл сайын атап өтеді. Дәстүрлі рәсімдермен бірге түрлі мерекелік шара өтеді. Бұдан бөлек Солтүстік Корея лидері қарулы күштермен кездесуде елдің егемендігіне нұқсан келсе, шабуыл күштерінің бәрін оның ішінде ядролық қаруды қолданудан тайынбайтынын мәлімдеді. Оңтүстік Корея болса, Ким Чен Ынның бұл ескертуі аймақ қауіпсіздігіне қатер төндіреді деп мәлімдеді.